әрбір уақытыңды жоспарлап, әрбір күніңді жоспармен өткізіп, сол жоспарларды іске асыру барысында нақты мақсатыңа жету, бұл нағыз осы мақсатқа жетудегі ең тиімді жолы, ең басты қадамы деп есептеймін. Сол себептен міндетті түрде әрбір жылға жыл басталған кезде өзімде мақсат қоямын. Және де сіздерге осы видеода өзімнің 2022 жылға қойған мақсаттарыммен бөліспекпін. Және де мақсат қою техникамды да айтып өтпекпін. Егер де сіздерге осы видео қызықты болса, соңына дейін қараңыздар. Кеттік. Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге мен Алипенки. Егер де сіздер әлі 2022 жылға мақсат қоймаған болсаңыздар, онда дәл қазір бастау керек деген сөз. Менің айтқан техникам егер де сіздерге қызықты болатын болса, міндетті түрде пайдаланып көріңіздер. Менде бұл техника мақсаттарды әртүрлі кішкентай бөлшектерге бөліп тастау. Мысалға, мен мақсатымды әрдайым өзімнің күнделігіме жазғанды дұрыс деп санаймын. Себебі жазған кезде барлығын адам миында да қалыптаса бастайды, және де мен тек қана күнделікке емес, сонымен қатар телефонға әртүрлі приложениелерге де жазып қоямын. Керек кезде телефоннан қарай салған, керек кезде күнделіктерден де қарай салғанға. Бірақ та маған өзіме қолмен жазған бәрінен де ыңғайлы. Мақсат қоймастан бұрын мен ең алдымен сол мақсатты қандай сфераларға қоямын, ең алдымен соларды анықтап аламын, соларға бөліп аламын. Мысалға алатын болсақ, мен осы жылға қойған мақсаттарды бірнеше сфераға бөліп алдым. Нақты тоқтала кететін болсақ, бұл денсаулық, білім, табыс, даму және де блог. Ең бірінші блогқа тоқталып өтейік. Өздеріңіз білесіздер, менің YouTube видео жүргізіп жүргеніме біраз уақыт болды. Нақтырақ айтатын болсам, 2019 жылы қыркүйек айында бастаған болатынмын. Сол уақыттан бері қателеспесем 1,5 жылдай уақыт өтіп кетті, бірақ та менде YouTube'да ешқандай даму болған жоқ, себебі бір айда тек қана бір видео немесе 2 айда бір видео шығып тұрғандықтан ешқандай белсенділік ештеңе болмады. Осы жылы ең бірінші YouTube'ға назар аудармақшымын, яғни YouTube'ды қолға алмақшымын, себебі YouTube'ды басында тек қана өзіме хобби ретінде бастаған болсам, ал қазір YouTube'пен нақты қолға алып, нақты айналысқым келеді. Сол себептен осы жылы 1000 оқырман жинап, немесе 1000-нан да көп оқырман жинап, YouTube'ға кемінде 25 видео салу ең бірінші мақсатым. Осы блогқа байланысты. Келесі сфера бұл білім. Осы жылы бірнеше өзіме керекті сфералардан білім алғым келеді, курстарға қатысқым келеді. Сол себептен бұл да мен үшін өте маңызды. Және өздеріңіз білетіндей, мен биыл 4-ші курсты аяқтаймын. Сол себептен алда диплом және тағы да басқа тесттер бар. Солардың барлығын жақсы тапсыру және де осы 4-ші курсты жақсы аяқтау, бұлар да менің алдағы міндетті деп қойған жоспарларымның біріне жатады. Келесі сфера бұл денсаулық. Осы жылы мен нақты бір жаттығу түрлерімен айналысуды қолға алдым, және қазірдің өзінде осымен айналысудамын. Келесі даму сферасына осы жылға 7 кітапты оқып бітіру деп қойдым. Қазірдің өзінде 2 кітапты аяқтап қойдым, келесі 5 кітапты оқу қалды. Неге 7 кітаптан көп емес? Себебі өзімнің күшім нақты осы 7 кітапты бір жылда оқып бітіруге жететіндіктен, одан көп алып қойсам, оларды оқылмай қалуы мүмкін, немесе қызығушылығым болмай қалуы мүмкін деген сияқты. Кітап оқығанды жақсы көрсем де бәрібір кейбір кезде оқым келмей қалатын кездер болады. Сол себептен 7 кітап. Сонымен қатар осы жылы кәріс тілінен нақты бір өзім қалаған деңгейде алып шықсам деген ойым бар. Өзіңіз білетіндей, менің мамандығым шет тілі, оның екіншісі кәріс тілі. Бірақ та бізде университетте екінші тіл толығыменен нақты соңына дейін оқып шыға алмадық, нақты 6 деңгейді алып шыға алмадық. Сол себептен өзім жалғастырып, міндетті түрде қалаған бір деңгейді алып шығу, сол үшін білімімді жалғастыру ойымда бар. Осылай әрбір мақсаттарыңызды сфераға бөліп алдыңыздар. Әрбір сфераға өзіңіз сол нақты сферадан жеткіңіз келетін белгілі бір мақсат түрін жазып алдыңыз. Енді сол мақсаттарды күнделікті істеп отыратындай әрекетке айналдыру керек. Яғни оларды кішкентай бөліктерге бөліп тастап, мен спортпен айналысқым келеді дедім. Спортпен күнделікті белгілі бір уақыттан белгілі бір уақытқа дейін
нақты бір уақыт қойып, сол уақыт аралығында айналысып жүрмін. ютубқа видео салғым келеді дедім. Өте ұзақ уақытқа созбай, бір айда 2 рет немесе бір айда 3 рет ютубқа видео салып тұруға тырысамын деген сияқты. Осылай әрбір мақсатыңызды кішкентай бөліктерге бөліп тастау мақсатыңыздың тез орындалуына септігін тигізеді. Мысалға, мен қазір бұны күнделікке жазып жүрген жоқпын, бірақ та телефонға жазып жүремін күнделікті қандай іс-әрекеттер орындауым керек және де қайсысы орындалды деген сияқты. Бірақ та мен күнделікке жазған кезде осылай жазатынмын. Күнделікті орындауым керек заттарды жазып қоятынмын және де күн біткен кезде қайсысы орындалды, қайсысы орындалмады деген сияқты. Осылай күнімді қорытындылап отыратынмын. Яғни сіздерге де осылай жасауды ұсынамын. Бұл нақты мақсатқа жеткізудің эффективный әдісі болып саналады. Яғни өзім қолданып жүрген, маған көмегін тигізіп жүрген әдіс болып саналады. Менің осы жылға қойған басты мақсаттарым осылар болып табылады, және де басқалар да бар, бірақ та ең маңызды деп осыларын таптым. Және де сіздерге де айтарым, міндетті түрде жылдарыңызға мақсат қойыңыздар, сол мақсаттарыңызды кішкентай бөліктерге бөліп күнделікті әрекет жасаңыздар. Күнделікті үздіксіз қадамдар жасап отырсаңыздар, міндетті түрде мақсаттарыңызға жетесіздер. Ал егер сіздер әлі осы жылға мақсат қоймаған болсаңыздар, онда осы видеодан кейін міндетті түрде жасауға кеңес беремін. Сіздермен болған мен Арипинки. Келесі видеода кездескенше.